Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгін иррационал теңсіздіктерді шешу тақырыбын одан әрі жалғастырамыз. Бірнеше мысалдарды қарастырып көрейік. Бірінші мысал: 2х квадрат минус 5х плюс 11 үлкен нетен 3-тен. Енді теңсіздіктің сол жағына қарайтын болсақ, онда иррационал, яғни радикал астындағы өрнек бар. Ал оң жағында сан, яғни ол оң сан. Енді радикал астындағы өрнектен, түбір астындағы өрнектен бізде оң сан шығу керек. Және ол 3-тен үлкен болу керек дейді. Сонда біз алдымен түбір астындағы өрнектің анықталу облысын анықтаймыз. Яғни ол 0-ден үлкен болу керек деп жаңағы сөзімізді символ ретінде жазамыз. Ары қарай түбір астындағы өрнегіміз сол жағы оң сан болады. Оң жағы теңсіздіктің белгілі 3 деген оң сан, екі жағы да оң сан болғандықтан біз теңдіктің екі жағын дәрежеге шығара аламыз. Яғни квадраттаймыз. Сонда бізде осындай жүйе пайда болады. Енді жүйені әрі қарай шешеміз. Мына жерде 2х квадрат минус 5х плюс 2 үлкен нетен 0-ден және алдыңғы теңсіздігімізді қайтадан жазып қоямыз. Плюс 11 үлкен нетен 0-ден. Енді екі теңсіздікті шешу үшін, бұл квадрат теңсіздік, ол үшін түбірлерін тауып аламыз. Содан кейін интервалдар арқылы шешеміз. 2х квадрат бірінші теңсіздікті теңдеу ретінде алып, түбірлерін тауып алайық. 25 минус 4 көбейту 2 көбейту 11. Мына жерде 88 деген сан шығады. Одан 25 тазайтатын болсақ, теріс сан шығады. Сонда бұл теңдеудің түбірі жоқ. Ал бұл теңдеудің түбірі жоқ болатын болса, онда бұл теңсіздігіміз кез келген нақты санды қабылдайды деген сөз. Ары қарай екінші теңсіздіктің теңдеу ретінде қарастырып, түбірлерін тауып алайық. Минус 4 көбейту 2 көбейту 2 16 болады. 25-тен 16-ны азайтамыз, 9. Түбірлерін табайық. x1, x2 5. 5-тен 3-ті азайтатын болсақ 2, 2-ні 4-ке бөлетін болсақ 0,5. 5-ке 3-ті қосамыз 8, 4-ке бөлеміз 2. Сонда түбірлері 0,5-те 2. Енді теңсіздігіміз 0-ден үлкен нетен деп тұр. Біздер квадрат теңсіздікті 8-ші сыныптан білеміз. 0-ден үлкен нетен болатын болса, оны интервалға мына жерде салып көрсетуге болады. Немесе 0-ден үлкен нетен болатын болса, мына екі түбірдің екі жағы болады. Оны интервалға салып бір көрсетіп жіберейін, содан кейін оны бірден шешетін боламыз. 0,5 2. Енді 0,5-тің сол жағында 0 деген сан бар. 0-ді орнына қоятын болсақ 0, 0, 2. 2 деген сан шығады, яғни оң. Сонда оң, теріс, оң. Бізге қай аралық керек? Үлкен нетендегісін оң аралық керек. Сонда бізге керек аралық мына жер. Оң, мына жер. Жаңа мен айттым, 0-ден үлкен нетен болатын болса, екі түбірдің екі жағы болады дедім. Сол сөзім мына жерде дәлелденіп тұр. Сонда минус шексіздіктен 0,5-ке дейін, 2-ден плюс шексіздікке дейін. Минус шексіздіктен 0,5-ке дейін, 2-ден плюс шексіздікке дейін. Енді жүйе болғасын, бірінші теңсіздік пен екінші теңсіздіктің қиылысуын аламыз. Жаңа айтылды, бірінші теңсіздік барлық нақты сандар жиыны деп. Яғни мына сан осінің барлығы деген сөз. Енді екеуінің қиылысқан жері, ол мына жер, минус шексіздіктен 0,5-ке дейін, 2-ден плюс шексіздікке дейін. Сонда берілген бастапқыдағы теңсіздігіміздің шешімі
x тиісті минус шексіздіктен 0,5ге дейін 2-ден плюс шексіздікке дейін. Ары қарай келесі мынадай мысал қарастырайық. X квадрат плюс 10x плюс 16 түбір астында кіші неттен 4-тен. Енді тағы да теңсіздіктің екі жағын қарастырайық. Сол жағы бізде оң сан шығу керек, яғни түбірдің астынан әрдайым, жұп дәрежелі түбірдің астынан әрдайым оң сан шығу керек. Алдыңғы сабақта айтылды. Ал тақ дәрежелі болатын болса, онда бірден анықталуы болсын, еш нәрсені қарастырмай бірден дәрежеге аламыз. Ал жұп дәрежелі түбір болатын болса, оны бірінші анықтап аламыз. Екі жағы да оң ба. Оң жақ, теңсіздіктің оң жағы 4-ке тең, 4 дегеніміз ол да оң сан. Енді екі жағы да оң болғандықтан бірінші түбір астындағы өрнегіміздің анықталуы болсын, анықтап аламыз. Үлкен неттен 0-ден. Теңсіздіктің екі жағы да оң сан болғандықтан дәрежеге шығара аламыз. Сонда бізде мынадай жүйе пайда болды. Теңсіздіктер жүйесі. X квадрат плюс 10x плюс 16 үлкен неттен 0-ден x квадрат плюс 10x кіші неттен 0-ден болады. Мына 16 мен 16 жойылып кетеді. Енді сәйкесінше квадрат теңсіздіктер жүйесі пайда болды. Дискриминант тауып, яғни теңдеу ретінде қарастырып, түбірлерін тауып алайық. 100 минус 4 көбейту 16 36 болады. x1, x2 минус 10 минус 16 болған кезде минус 8-ге тең, минус 4 болған кезде минус 2-ге тең. Ары қарай екінші теңсіздіктінде теңдеу ретінде қарастырып, түбірлерін тауып алайық. Бұл толымсыз квадрат теңдеу. Сонда x1 0-ге тең, x2 минус 10-ға тең. Сонда бізде былай болады. Бірінші теңсіздік, яғни сол жағы 0-ден үлкен нетен деп тұр, онда жаңа айтылды. Бірінші түбірлерін кему ретімен жазып аламыз. Бізде солай жазылып тұр, минус 8-де минус 2. Сонда екі түбірдің екі жағы болады. Минус шексіздіктен минус 8-ге дейін, минус 2-ден плюс шексіздікке дейін. Ары қарай екінші теңсіздік кіші неттен 0-ден деп тұр. Онда кіші болатын болса, өсу ретімен жазып алайық. Кіші болатын болса, екі түбірдің арасы болады. Сонда минус 10 мен 0-дің арасы. Енді бізде теңсіздіктерді жеке-жеке шештік. Енді жүйе болғасын, осы шешімдерін бір сан аралығында белгілеп, қиылысуын аламыз. Минус 10 деген түбір бар. Өсу ретімен жазып аламыз. Минус 8, минус 2 және 0. Біріншісінде минус шексіздіктен минус 8-ге дейін және минус 2-ден плюс шексіздікке дейін. Ары қарай екінші теңсіздігіміз минус 10 мен 0-дің арасы дейді. Бұл жерде екі рет қиылысқан жеріміз, сонда минус 10-нан минус 8-ге дейін, минус 2-ден 0-ге дейін. Сонда берілген теңсіздігіміздің шешімі минус 10-нан минус 8-ге дейін, минус 2-ден 0-ге дейін. Келесі мысалы қарастырайық.